Елімізде аутизм дертіне шалдыққан балалар саны жыл сайын 13%-ға өсіп келеді. Бір ғана Астананың өзінде 500-ден астам сәби тіркеуде тұр. Тауасыз дертке ұшырағандарға әлеуметтік көмек көрсетіп, қоғамдық ортаға бейімдеу өзекті мәселе. Бүгін осындай мақсатпен Астанада аутизммен ауыратын балаларға арналған орталық есігін ашты. Игі істі қолдауға олимпиада чемпионы Серік Сәпиев те арнайы келіп, оқыту мекемесінің жырын кілді. Мәжіліс депутаты сала мамандары мен көпшіліктің шағым тілектерін тыңдап, аутизм дертіне қатысты мәселелерді парламент қабырғасында көтеретін жеткізді. Ата-аналардың ұйытқы болуымен ашылған орталық 4-16 жас аралығындағы 100 баланы қабылдай алады. Мұнда педагог мамандар арнайы бағдарлама бойынша аптасына 3 мәрте жеткіншектермен тегін жұмыс жасайды.